Еліміздің білім және ғылым министрлігі мұғалімдерді қағаз басылықтан арылтатын болды. Бұл туралы ведомство басшысы Ерлан Сағадиев кеңейтілген алқа отырысында мәлімдеді. Бас мұғалімнің айтуынша, бүгінде осыған қатысты түйткілдер аз емес. Мектеп директорынан бастап, қатардағы ұстазға дейін есепті жазбаша түрде жүргізеді. Себебі тексеру келе қалса, көрсететін ештеңе болмай қала ма деп қорқады. Сондықтан министр мұғалімдер қауіптенбес үшін тексеруші қаржы органнан жазбаша есеп сұрау құқығын алып тастауды көздеп отыр. Осы мақсатта ведомство қаржы министрлігі және бас прокуратурамен бірлесіп арнайы хат немесе бұйрық дайындамақ. Бүгінде ұлттық білім беру мәліметтер базасымен күнделік қазірдің өзінде қағаз есептілікті алмастыра алатындығын баса айтты. Сонымен қатар, алдағы уақытта ұстаздар қауымын қызметіне тән емес жұмыстарға мәжбүрлеп жұмсау тыйылатынын жеткізді. Мы можем, в принципе, уже сегодня бумажную отчетность в принципе убрать. Мұнда бір қатар күрделі мәселе бар. Соның бірі ұстаздардың барлық деңгейдегі тексерулерден қорқып үркуі. Мен ондаған мектеп директорларымен сөйлестім. Және олардың барлығы да біз қағаз журнал жүргіземіз, өйткені қорқамыз дейді. Ал мен қағаз журнал жүргізуге тыйым саламын десем, біз түнде болсын жүргіземіз, өйткені бұл ақша. Ертең ол үшін мені оңдырмайды дейді.